Бүгінгі жұлдызды стайлда әнші актриса Мөлдір Әуелбекова қонақта. Мөлдір ханым, енді сіз өзіңіздің әдемі дауысыңызбен ғана емес, ерекше сіңізбен қазақ еліне танымалсыз. Әрине, біздің қазақ эстрада жұлдыздары сәнді киінгенді жақсы көреді. Әрине. Негізі жұлдыздар ғана емес, енді әр адам жақсы көреді. Енді иә, әр адам жақсы көреді. Дегенмен, эстрада жұлдыздары өте қатты жақсы көреді. Ерекше жақсы көреді. Сонымен Мөлдір Әуелбекова қазақстандық қандай стилистпен жұмыс жасайды? Мен көбіне Ая Бапанидің көйлектерін киемін. Өйткені ол кісінің көйлектері қазақи нақышта жасалады, киізден жасалады, оюланып жасалады, тігіспен жасалады, сол себепті өте өзіме қатты жақын. Көбіне Ая Бапани. Және қазіргі таңда Динара деген ханым өзіме жаңалық аштым. Ол кісі Самидель деген бренд. Иә, өте қатты ұнады осы соңғы болған. Ол да қазақи ма әлде кішкене стилі өзгеше ма? Қазақи оюланып жасалады. Иә. Стандарт менің үстімдегі. А, иә. Қарап өте қатты ұнады. Қазір сол кісіден бір көйлек алдым. Дегенмен Ая Бапани сонда ол сенің стилистің ба? Жоқ әлде сен өзің? Жоқ, менде өзімде стилист жоқ. Ол мен ұнатып жұмыс жасайтын дизайнер. Киім сатып алған кезде жаңағы оның артында логотипі дейміз ғой, жаңағы брендтердің аттарына жазулары, бағасы. Шыны керек, былай қарап тұрса, қаншама бренд таңдаймын деп айтқанның өзінде біз көп брендтерді танымаймыз қазір. Өйткені бұл салада өте көп жаңалықтар ашылып жатыр, өте көп жаңа брендтер ашылып жатыр. Оның барлығын таны беру мүмкін емес. Сол себепті, иә, үлгермейміз де. Сол себепті көбіне мен қарамаймын. Тек қана өзіме келетін, өзіме ұнайтын киімдерді алып жатамын. Және бағасына да аса қатты мән бермеймін. Енді матасы сапалы киім арзан тұрмайтынын бәріміз білеміз. Енді қаншалықты қаражат жұмсайтын Мөлдір ханым? Енді сахналық көйлектеріме енді жұмсаймын, барымды жұмсаймын. Өйткені енді бәрібір үлкен жауапкершілік қой, халықтың алдына шыққаннан кейін сен әдемі дауыс қана емес, әдемі киінуге міндеттісің, шашыңды, түр-келбетіңді туралауға міндеттісің. Дегенмен бір құпияны аша кетсең, орташа бағасы қанша енді? 1000-2000 ақш доллары. Ақш доллары сахнаға жұмсайтын. Ал негізі осы әйел адамдарда, енді қыз келіншектерде осы әдет дейміз бе, әлде бір енді сондай еркелік па, осы бір киген көйлегін, киімін екінші жерге кие алмаймын деп жатады. Қазір енді кішкене мынау ғаламтордағы заманауи заман болды ғой. Ғаламтордағы жаңағы инстаграм желісінде де мысалы, ана бір ай бойын киген көйлегін қайтып киіп алыпты деген сияқты. Мен қазір бір көйлек көрсем, мен ол көйлекті негізі 3 рет кигем. 3 рет 3 концертке кидім. Соның 3-ші рет киген кезімде, мына Қазақ хандығында үлкен стадионда концерт болғанда 3-ші рет кидім. Сол кезде жаңа инстаграм желісіне суретті салдым енді. Қазақ хандығы мереке құтты болсын. Сол кезде осы көйлектен басқа көйлек болады ғой инстаграм. Басқа көйлек кимейсіз деген пікірлер кетті. Тәуекелсе енді түсіндің ғой, не үшін керек. Сол себепті енді халықтың сұрауы бойынша, халықтың талғамы бойынша әрине біз әрдайым жаңартып тұруға тырысамыз. Енді Мөлдір, мына халықтың тағатын тауыспай артымызда әкеп қойған әдемі көйлектерді таныстыра кетсек. Жүріңіз, көрсетейін. Әсіресе маған енді екі көйлекті алып келдім, білгенімді көбірек алып кететін едім. Біреуісі ресейде Мәскеу қаласына тігілген. Иә, әдейі салыстырмалы түрде алып келдім. Біреуі міне бағана өзім айтып кеткен Ая Бапанидің көйлегі. Мына көйлек маған қатты қызық болып тұр, себебі мынау барқыттан жасалған дүние негізі сымбатыңды айқындап тұрады ғой. Иә, былай қарасаң. Одан кейін енді Мәскеуде тігілгенмен бәрібір де жаңағы кішкене қазақилау нақышта жасалған. Дизайнер кім? Мәскеуде дизайнер болғанда негізі мынау бетіндегі бұл мата дайын мата болған етін мен оны барып өзім сатып алдым. Сөйтіп жаңағы ательеге барған кезімде мен тапқан ательедегі жұмыс жасайтын кісі осы Алматыдан көшіп барған екен. Яғни біздің қазақстандық жұлдыздарға әбден тігіп үйренген кісі. Сол себепті менің жаңа түсіндірген талғамымды бірден ол кісі түсінді дағы, осы матаны алып келіп былай былай болсыншы деп түсіндіргенде бірден танып не керек екенін түсініп осыны. Яғни ұлттық нақышта тігілген, Мәскеуде тігілген көйлек. Түбегейлі қазақи нақыш. Одан кейін мына тігістің барлығы отырып жаңағы қолмен тігілген. Иә, Ая негізінде әбден өңделген. Міне мынаның барлығы тігістің барлығы. Қанша уақыт, қанша еңбек кетті дейсіз. Одан кейін міне салмағына қарап тұрсаңыз мына жерде бірінші
қаламмен боялған көрдіңіз ба? Одан кейін мен барлығы қол тігіс. Аяның еңбектері негізі менде білем. Сол себепті енді көбіне айтып жатады қымбат өте деп. Енді қаншама еңбектеліп жасалған дүние бағасына сай деп ойлаймын, бұл 2000 ақш доллары. Сол осындай екі айырмашылық екі елде тігілген. Бірақ бәрібір менің киетін көліктерім көбіне ұзын міндетті түрде сахнаға кетті және қазақ тілінде. Ал Мөлдір, бізге алтын уақытыңды бөліп келгеніңе үлкен рахмет, саған шығармашылық табыс тілейміз. Сіздерге де үлкен рахмет. Көп рахмет, ал қымбат көрермен біз ары қарай жалғастырамыз.